Осы аптаның соңына дейін тасқын судан келген зарар толығымен есептеліп, оқу жылы басталғанша үйлердің құрылысы аяқталуы тиіс. Үкіметтің үміт һәм күдікпен беріп жатқан тапсырмасы уақытылы орындала ма? Мемлекет көрсетіп жатқан көмек түгелдей елдің бәріне жетіп жатыр ма? Бүгін ашық алаңда тасқын судың зарарын талқыламақпыз. Ассаламу алейкум. Азаматтар тасқын судың мәселесін қайта-қайта көтере бересіңдер дейді. Шындап келген кезде бұл жүздеген мың адамның мәселесі. Сондықтан тасқын судың мәселесі толығымен шешілмейінше бұл мәселені талқылаудан тынбаймыз. Құрметті спикерлер, студиямызға қош келдіңіздер. Өздеріңізді таныстырып өтсем, парламент мәжілісінің депутаты Олжас Қысбеков және өнеркәсіп құрылыс министрлігі комитетінің бас сарапшысы Марат Жарболов, қоғам қайраткері Өлмесхан Мәтен, саясаттанушы Елдос Жұмағұлов. Уақыт тауып келгендеріңізге рахмет айтамын. Марат, осымен алдымен қанша үй судың астына кетті, қанша үйдің жұмысы жүргізіліп жатыр, жөндеу жұмыстары, қанша үйдің, жаңа үйдің құрылысы басталады, осыны айтып беріңізші. Бүгінгі қанша күні, үй салынады жалпы? Жалпы бүгінгі күні 17383 тұрғын үй зардап шеккен анықталды. 17383 үй ғой, иә, бұл үй, саяжай емес. Саяжайдың оның ішінде жалғыз үй болып танылған 5353 саяжай бар. Бәрін қосқанда қанша болды сонда? Не, оның ішінде отыр. 17000 ішінде. 17000 ішінде. Соның ішінде отыр. Бүгінгі күні 15553 нысан бойынша техникалық тексеру нәтижелері алынды. Ол шамамен 89%-ды құрайды бүгінгі таңда. Жалпы айтап өтсек, техникалық тексеру нәтижесі бойынша тиісті комиссия бар. 89% түгелімен есептеліп бітті дейсіз ба? Қазіргі уақытта техникалық тексерулер 89% болды. Бүгінгі күнге анықталған үйлер зардап шеккен. Бағана айтып өттің 17000. 17000. Аха. Соның ішінде қазір комиссия өз нәтижесі бойынша 2343 үй бойынша жаңадан салуды көздейді. Жылжымайтын мүлік нарығында 2343 үй жаңадан салынады, иә? Жаңадан салынады. Жылжымайтын мүлік нарықтағы үй бойынша сатып алу 3495 тұрғын үй де жатады. Ол сатып алады. Сатып алады. 3000 қанша? 3495 үй. И тағы да 9715 тұрғын үй жөндеуден өтеді. Сатып алады дедіңіз ғой. Кім сатып алып береді оны? Мемлекет па, жоқ әлде кәсіпкерлер ма? Мемлекет сатып алады. Мемлекет сатып алады? Ну, тиісті қор бар, демеушілер қаражат бөліп отыр ғой. Сөйтіп айтпайсыз. Соның нәтижесінде сол үйлер алынады нарықтан. 17000 үй деп айттыңыз. Бірақ алдыңғы күні үкіметтің отырысында премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев мырза техникалық бақылау жұмыстары әлі баяу жүріп жатқанын айтқан еді. Шығарыңыздаршы. 28 мамырдағы мәліметке сәйкес республика бойынша 15093 үй мен саяжай үйлер техникалық тексеруден өткізілді. Бұл зардап шеккен үйлердің жалпы санының 84%. Бағалау жұмысына тек 11134 үй өтті. Бұл 64% құрап отыр. Осы орайда жекелеген өңірлерде техникалық тексеру мен бағалау жұмыстарының қарқыны өте төмен екенін айта кету керек. Мысалы, Батыс Қазақстан облысында су басқан 4000 үйдің 54%-ы, атап айтқанда тек 2176 үй тексеріліп, 770 үйдің құнын бағалау жүргізілді. Ақтөбе облысындағы көрсеткіш 70%, яғни 3679 үй зерттеліп, 1673 үй бағаланды. Құрметті спикерлер, өнеркәсіп және құрылыс министрлігі мен премьер-министрдің орынбасарының статистикасы неге сәйкес келмей жатыр? Енді күніге ауысады ол. Біз күніге не істейміз, бақылаймыз оны и өз несін, нәтижесін көрсетіп отырмыз. Бүгінгі күнге алдыңғы есеп емес, алдыңғы күнге бір күн бұрын. Енді ол жақта қай күн, бүгінгі күнге қазіргі таңда біздің жүйесі бойынша осындай мәлімет бар бізде. Қанша пайыз бағалады үлгерді дедің? 89% шамамен. Мына жерде алдың күні 84 болды, қазір 89-ға жетті. Жалпы республика бойынша ма? Республика бойынша. Орал, Батыс Қазақстан облысы бойынша ше? Батыс Қазақстан облысы бойынша менде қазір қолымда мәлімет жоқ, бірақ жалпы бойынша енді бүкіл Қазақстан бойынша 89% құрайды. 89%, иә. 2343 үй жаңадан салынып жатыр дедіңіз. Кімдер салып жатыр ол үйлерді? Қай облыстарда, қай өңірлерде? Енді бүгінгі күнге 2066 тұрғын үй құрылысы басталды. Оны атап өтсек болады. Ақмола облысы, Ақтөбе облысы, Батыс Қазақстан облысы, Қостанай, Солтүстік Қазақстан облысы, Атырау, Қарағанды, Павлодар және Ұлытау. Ұлытау облыстары.
Енді қымбат спикерлер, жаңа айтып қой, осы аптаның соңына дейін толығымен зарар есептеліп бітуі тиіс. Ал оқу жылы басталғанша үйлердің құрылысы аяқталу керек. Үлгереміз ба? Ойларыңыз, білмес қамаға. Жалпы біз осы мәселе жөнінде ертең бітіреміз дейді. Ертеңі ол бір айға созылатындығы айдан анық. Өзі бүгін енді осыны барлығы көріп отыр ғой. Қазақ қашанда бар ғой. Біз енді мына үй жайды айтып отырмыз ғой. Ассаламу алейкум. Мал жан аман ба? Үй жай үйің аман ба деп қазақ қол алысып амандасқан ғой. Ал енді малға байланысты да айырылған қазақ өзінің күнін ертең қараң деп есептейді. Ал енді бүгінгі мына үйге байланысты мына министрліктің есебін тыңдап отырмыз. Мына жақтан кешегі премьер-министрдің есепті тыңдап отырмыз. Күннің ауа райының мақсаты мынандай. Ал енді бұл соғылып атқан үйлердің барлығы қазір енді басталады деп отыр ғой. Басталмағаны өз алып қойды. Басталып қойды. Басталып қойды. Осылардың енді бұның сапасы қандай болады? Сан қуалап бар ғой ертең өздеріңізге белгілі. Бізде бағдарлама бойынша бұған дейін оңтүстіктен солтүстік аймаққа көшу туралы кезіндегі салынған үйлер туралы қатты кезінде айқай болды. Жаурап, жасынап, үйдің бәрі сылағы түсіп, іштің бәрі құзданып кеткен осындай мәселелер. Сондықтан бүгінгі осы мәселе жөнінде менің мысалы ойым әр аймақтағы салынып отырған үйлерді Өлмес қанаға біз алдымен сапасына келеміз. Біз әлі сапа түгілі есебін шығарып үлгерген жоқпыз ғой. Неге баяу жүріп жатыр? Елдос мырза. Енді жалпы осындай сынақтар бұл мемлекеттік басқару жүйесіне берілетін бір сынақ деп ойлаймын. Оның қазіргі осы қаражат жиналды. Жастардан бастап үлкен қарияларға дейін өзімізде мысалға еңбекақымыздың бір күндік несін бөліп Қазақстан халқы ассамблеясы 770 миллион Самұрық қазына 15 миллиард басқа да бизнесмендер Forbes-тың тізіміне кіретін барлықтар бөлді. Енді мәселе осы жұмысты ұйымдастыру, үйлестіру. Бұл әкімдіктер шеше ме, әлде үкімет жарапынан үйлестіріле ме? Осындай мәселелер сұрақ туындаған кезде бұл қалай бітіреміз деген күдік туады, орынды күдік деп ойлаймын. Бұл халықтың ақпараттық жұмысы, егер де ол жұмыстар істеліп жатса, ақпараттық жағы жетіспейді. Оны көрсетуге біз мысалға апта сайын премьер-министр президенттің алдына есеп беріп отыр, есептерінде қарап отырмыз, көңіл көншітерлік. Бірақ та ол қалай жүріп жатыр? Ашық па? Үйлерді кім салады? Қалай? Біраз үйлер сатып алынды, біраз үйлер салынбақшы. Ол қандай қаражатқа салынады? Өтемақыны кім төлейді? Беріліп жатқан малдарына кім беріледі? Соның бәрін түсіндіретін бір ақпараттық жұмыс менің ойымша көрінбей жатыр, егер болса. Сондықтан күдіктің туындауы осы себептен деп ойлаймын. Бұл егер де бұл ашықтықты көрсете алмасақ, әрі қарай оның іске асуына күзде уәде берілгендей күзде оны бітіре аламыз ба осы бетімізбен? Ал күз дегеніміз міне иек астында тұр. Айналдырған үш ақ ай уақыт қалды. Мысалға бір үйді салу үшін өздеріңіз мен үкіметтің адвокаты болғым келмейді, бірақ бірінші айтатынымыз мынау Қанат Алдабергенұлы айтып отқандай қарқыны төмен. Біріншіден ауруын жасырып жатқан жоқ. Үкімет ашық айтты. Ашық айтып тұр, проблема бар. Кейбір аймақтарда қарқын төмен бағалау жұмыстары. Одан кейін бізде енді жаңағы үкіметті сынға ала береміз акиматтармен. Бірақ Қостанай облысында орман өрті болғаннан кейін біз соны жаз бойы үйлерін салып, күзде қолдарын ұстатқан жоқпыз кілттерін. Сапасы жағынан да сұрақ болған жоқ. Біздің үкіметте тәжірибе бар. Сондықтан менімше бұның барлығын үлгеріп істеуге болады. Бірақ бұл жерде жаңа жергілікті атқарушы органдардың міндетті түрде тез-тез шапшаң жұмыс істеуі керек. Тағы да шығарыңыздаршы Қанат Алдабергенұлының пікірін премьер-министрдің орынбасары. Мына жерде бүйтіп айтып отырды, бағалау жұмысының тек 11134-і өтті, үйді айтып отыр бұл жерде. Бұл 64%-ға құрап отыр. Техникалық тексерумен бағалаудың айырмашылығы неде? Сосын мына бағалау тексеру, бірінші тексеру біте ме, жоқ әлде бағалау біте ме? Одан кейін жалпы үйдің құрылысы техникалық тексеру мен бағалаудан кейін басыла ма? Сосын жаңа мысалға үйдің жөндеу жұмыстары қай кезде тексеруден кейін аяқтала ма, бағалаудан кейін басыла ма? Жалпы техникалық тексеру ол құрылыс енді апатты жағдайға тұрғын үйді, енді зардап шеккен үйді техникалық тексеру өткізу қажет. Кім тексереді?
Енді сертификатталған мамандар бар өздері. Қазіргі таңда 64 компания жасалынып отыр. Ол жақта 306 маман жұмылдырылған, бірақ ол аз енді бүкіл Қазақстанға. Енді басқа өңірлерден жұмылдыруда. Марат Мырза, техникалық тексеру деген не ол? Техникалық тексеру? Бағалау деген не? Тексеру деген не? Бағалау енді нәтижесінде. Бірінші тексереді, иә? Бірінші мына үй деп, иә? Сіз айтып отырсыз мысалға 304 адам. 306 маман жұмылдырған, иә? 306 маман. Ойлаңыздаршы, біздің 10 облысымызды Сулшайды республика бойынша 306 маман техникалық тексеру жүргізіп жатыр. Ол жаңа сіз айтқан қанша? 17 мың үйді Сулшайды 306 маман. Әлі тексеруіміз керек. Одан кейін бағалауымыз керек. 306 маман қалай үлгереді? Бәрі бірге бітетін нәрсе ме? Бұның барлығы? Енді қазіргі уақытта қосымша басқа өңірлерден зардап шекпеген өңірлерден осындай мамандарды жұмылдыруда. Енді маман жетіспейді, ол бәріктарына анық, өте қиын. Бізде бардық ол өңірлерге, тұрақты деңгейде біз алдында осы Олжас Бектенов мырза осыны айтып еді, бізде шынымен де маман жетіспейді, бағалаушы мамандар жетіспейді, техникалық тексеруші мамандар жетіспейді. Ол арнайы қорытындысын шығарады, ол маман сол техникалық тексеру нәтижесінде ол көрсетеді, анау тұрғын үй қандай деңгейде тұр, мысалы оны қайтадан қайта құруға бола ма, болмай ма, мен мысалы немесе оны қайта құру керек, қайта құрылысын жасау керек мысалы, сондай қорытындысын шығарады. Осы қорытынды дегеннен шығады, мысалға құрылыс министрлігінің мамансыз ғой, үйдің терезесіне дейін 1,5 метрге дейін су шайды, су келіп тұр. Ал ол үйді мысалға мамандар, бағалаушы мамандар осы үйде тұруға болады, тұруға жарамды деп шығарса. Ал ол азаматтар, бірақ тұрғысы келмеді ол үйде. Ертең қыста ол үйдің қабырғасы қатынап, шытынап, терезесі құлап, едендері ажырап кетуі мүмкін мысалға. Азаматтарда таңдау мүмкіндігі бар ма? Мен мына үйде тұрмайын десе, не істей алады олар? Үкімет не істейді? Жергілікті әкімдіктің негізі құзыретінде ғой бұл мәселе, иә? Солай ғой. Не істеу керек? Мен бұл үйде тұрғым келмейді деген кезде мысалы, жаңа үй бере ма, жоқ әлде мәжбүрлі түрде сол үйді тұрғызғанбыз ба біз? Мәжбүр болғанда ол жақта тиісті комиссия шешім қабылдайды, оны тексеру нәтижесінде шығарылады. Негізі оны несін қабылдайтын негізі комиссия өкілдері шешім қабылдайтын. Олжас мырза, шешіммен келіспесек қайтеміз? Шешіммен келіспейді, мүмкіндік жоқ ол жерде. Таңдау мүмкіндік жоқ. Комиссия шешім қабылдайды, егер жаңағы 1,5 метр су басқан болса да, бірақ ол жөнделгеннен кейін тұруға мүмкіндігі бар үй болса, соны үкімет тарапынан жөндеу жұмыстары жасалып береді. Ол жерде басқа таңдау мүмкіндігі жоқ. Енді мына Олжастың сөзін қосайын. Және Батыс Қазақстан облысының Сырым ауданының орталығы баяғы Жымпиты ауылы екен. Жымпиты. Сол Жымпитыда қазір ауылдың ортасы Өлеңті өзені 6 метр көтеріліп, ауылдың барлығын су шайған. Жаңа да комиссия келіп, үйлердің жартысын жарамсыз деп тауып, бұзып, жаңадан үй салу туралы аспандарын бөрік қатып, қуанып атыр. Ал екінші жартысын, және сіз айтпақшы, терезеге дейін су нағылды, бұны ремонттауға келет жөндеуге. Деген белгілі ақшалары мардымсыз, ана адамдардың барлығы су кеткенмен, мына шу кетпей атыр деген сияқты айқай. Жан, сіз айтпақшы, келісет дейді ғой. Бірақ қанша дегенмен адамның айқай шуы басылмағаннан кейін бар ғой. Ол бәрібір көңіл күйі өмір тоқтамайды ғой, қалай ойлайсыз? Иә, бұл жерде біз бір нәрсеге мән беруіміз керек. Табалмаймыз ба спикер бұл жерде? Бұл жерде әділетті көзқарас болу керек та. Мына жақтағы үйлер толығымен суға кеткен, ол үйге тұруға жарамсыз, жаңағындай толық қиратып тастап қайтадан салады. Иә. Ал мына үй жартылай батты, ол тұруға жарамды деп комиссия шешім қабылдаса, ол мамандарға бұл диагноз қойған сияқты ғой. Мысалы үшін дәрігер келіп диагноз айтады. Иә. Сенен ИВЛ-ді алып тастау керек, сен демала аласың дейді. Иә. Жоқ, мен ИВЛ-мен жатамын дейді. Жоқ, ол сен маман, сен соған сену керексің. Негізі көлік соғылған кезде де қандай жағдай болады? Мен мысалы үшін бұл машинаны қатты жақсы көремін, жүрегіме жақын. Сен маған 2 миллион теңге сұрағанмен бәрі маман келеді, бағасын береді, сол бағаны алады. Жалпы осы мәселеге байланысты бар ғой, құрметті бүгінгі ашық алаңды жүргізуші. Мен бұл мәжіліс депутаты бәрі отыр ғой. Президенттің өзі ең баста мартта сөйлегенде айтты. Мемлекет бұл жөнінде барлық адамдардың көңілінен шығады, қорғайды. Ешкім назардан тыс қалмайды деді. Меніңше президенттің осы сөзі ол жарлықтан да артық сөз деп ойлаймын. Ешқандай талқылануға жатпайды. Менің ойымша президенттің осы сөзінен кейін министрліктер, барлық салалар
Әне өгіні бір кісі айтады жаңалдегіні, әлеуметтік қорғалу жағы қандай болады? Деп, ол әлеуметтік министрлігінен сұраса, ана облыста, мына облыста десе, біз омен айналыспаймыз, облыстан өздерің біліңдер дейді. Ай, облыстық әлеуметтік саланың басқармаларының барлығы жұмысын, сведениесін қолдап отыратын әлеуметтік министрлігі емес па? Бізде бар ғой, мынандай ғой. Мынау маған қарайды, мынау саған қарайды деген, мені бізде құртатын осы мәселе. Меніңше бізде біріктіретін президенттің жарлықтан жоғары осы тапсырма сөзі. Меніңше солай жасау керек. Екінші мәселе, дәл президенттің осы жарлығына байланысты бүкіл жөндеу, бағалау жұмыстар, және сіз айтпақшы, Қазақстан бойынша 300 адам бағалайтын болатын болса. 306. 306. Онда бұл қарқынымен жаңа жылға дейін бағалап бола алмайды ғой бұны. Соған байланысты кейбір су алмаған бар ғой. Анау Қызылорда, Шымкент, Тараздың бағалайтын адамдарын бәрі неге баяғы честің адамдар сияқты командировать етпейді? Дұрыс емес па? Неге осы мәселеге байланысты? Өлмес ханаға 84% жұмыс бітті ғой, 89, 89% жұмыс бітті, енді 10% қалып отыр, сондықтан үмітімізді үзбейік. Мемлекет басшысы айтты ғой, алаңдамаңыздар. Ешкім үкіметтің қамқорынсыз, жалпы мемлекеттің қамқорынсыз қалмайды деп, иә? Иә. 10% менің ойымша жай енді осы аптаның соңына дейін болмаса да енді бір апта бар шығар енді, үлгеретін шығар, үлгеріп қалар деп сенейік. Қазір біз мына сіз өзіңіз айтқан Олжас Орал қаласының тұрғыны, Батыс Қазақстан облысынан Шолпан Мекемеева ханыммен байланысқа шыққымыз келіп отыр. Шолпан ханым, саламатсыз ба? Саламатсыз. Басыңыздағы проблеманы айтып беріңізші. Саяжайда тұрасыз. Солай ма? Иә. Мен Орал қаласының тұрғынымын. Саяжай, елочка саяжайында 9 жылдан бері тұрып келеміз. Енді өкінішке орай осы 9 жыл бойы жиған берген пенімізді сол үйімізге жұмсадық. Кредит алдық, әйтеуір ішпей жемей сол үйді тұрғыздық. Сөйтіп әбдіп болып біте бергенде осындай жағдайға тап болдық. Енді осы жағдай басымыздан өтіп жатыр. Осындай жағдайымыз дегенмен де біздерге енді әлгі көмек. Шолпан ханым, үйлер бірінші екі сұрақ қоямын, қысқа нұсқа жауап беріңіз, сонымен аяқтайық. Бірінші, үйлеріңізді түгел су басты ма? Екінші, саяжай Орал қаласына қарай ма? Қайда қарайды? Облысқа қарай ма? Орал қаласына қарай, қаланың түбінде тұрамыз. 12-ші маршрут жүреді. Екінші сұрағымыз, үйімізді түгел басты, шипырға дейін басты. Сол басуымен почти ай жарым тұрдық. Енді тек терезеге беліне дейін келіп тұр. Суда тұрмын мен. Әлі? Не, су кетпеді уже. Әлі суда тұрмын. Бүгін 29-ы. Әлі кеткен жоқ. Әлі судың ішінде тұр үйіміз. Жаңа мен барып келдім, әбетке дейін барып қарап едім, өзімде кіріп айналамды қарайын деп ішке кіре алмадым. Шолпан ханым, техникалық тексеру мен бағалау жүргізілді ме? Бізге комиссия жіберді деді. Комиссияда тексеріс жүрді. Бізде 190 үй бар екен. Соның тек 100-і комиссиядан өтті. Қалған 90-ы бір жұмада келеді, әні келеді, міні келеді деп уже екі ай болып қалды ғой енді. Соның шамасында сол комиссияны күтудеміз. Ертең бүгін мен осындай уақытқа дейін келеміз. Келіп жатқан комиссиясы жоқ. Звондайды деп ешкім звондап та жатқан жоқ. Сондай жағдайда отырмыз. Бағаланған үйлер судың астында тұр ма, әлде су кеткен жерде? Жаңағы сіз айтқан 90 үй судың астында тұр ма, жоқ әлде су кетті ма ол жерде? Судың шет жағасындағы биік жердегі тұрғандардың үйлері судан жайлап кетіп жатыр. А біздер ортасында тұрған үйлер бірталай үй бармыз, әлі суда тұр. Рахмет байланысқа шыққаныңызға. Негізі қандай көмек керек сіздерге, мысалы дәл қазір? Сосын қайда тұр? Көмек деген енді маған деген менің сұрайтын көмегім, маған енді мен андай судың астында екі ай тұрған судың астындағы үйде үй емес, мен деген үй сұраймын. Үй сұраймын, маған үй берсе болғаны. Құжаттарыңыз бар ма? Үйдің құжаты, саяжайдың. Құжатым бәрі түгел. Жақсы. Жақсы. Негізі бұл жерде ең бірінші проблема су әлі кеткен жоқ. Иә, тексеру жұмыстарын жасай алмайды, өйткені бешеден тұрған су ол ертең қазір өтірік бағалау болады. Тексеру жұмыстарын қазір жасауға болмайды бұл жерде.
су толығымен кету керек, содан кейін жасайды тексеруді. Онда аптаның соңына дейін қалай бітіресіздер? Су мысалға әлі кеткен жоқ. Белуардан келіп тұр мысалға. Тиісті насостарды қояды да, откачка жасап, содан кейін. Ол жерде ондай объем су емес, насостан кетпей тұр су. Ол нерекламен үлкен су Ресей Федерациясынан келді ғой, бәрі белгілі ғой. Қосымша құймасынан келді. Жайықтың суы Орал түспей тұр ғой. Аптаның соңына дейін есеп бітірілуі керек деп отыр. Түспей тұр ғой. Марат мырза, үкімет басшысы айтып отыр ғой, Бектенов мырза. Аптаның соңына дейін есеп қисап бітуі керек деп. Ал мына мысалға су әлі кеткен жоқ мысалы. Қалай үлгересіздер соны? Сол жақ түсініксіз болып тұр бізге. Жаңа айтып отыр ғой мысалға, Оралда, Батыс Қазақстан облысында әлі құлсары бар мысалға, су шайған үйлер. Су әлі кеткен жоқ мысалға. Ол жақта да белуардан келіп отыр. Кейбіреулер, бір ауыл ғой деймін, қателеспесем, бір ауыл, иә. Қостанайда қайтты. Солтүстікте түгелмен қайтты мысалға. Осы есептеу жұмыстар қалай жүргізіледі енді? Мысалға аптаның соң бүгін бейсенбі, 3 күнде су кетіп қалады ма? Жоқ, енді ол тиісті арнайы техниканы алып келіп, насостарды қойып, откачка жасады ғой. Құлсарының өзінде біз бардық, ол кезде көрдік. Кезең-кезеңмен ол жақта мысалы су қайтады, тиісті мамандар келіп, тексеруді бастайды ол жақта. Сондай организованный іс болған. Ұйымдастыру жұмыстары енді әкімшілік жасайды оның бәрін. Соны ұйымдастыру қажет деп ойлаймын. Біз тұрғын үй мен саяжайдың екеуінің арасында өтемақы төлеу айырмашылығы бар ма? Енді бізде бұрында болмаған саяжайлар енді временный сезонный строение болғандық соң, қазіргі уақытта біз тиісті қағидаларға өзгеріс енгізіп, енді саяжайлар тұрғындары енді жалғыз үй танылса, сол кезде біз өтейміз мемлекет тарапынан. Андай бір мөлшерде ме әлде толық құнын төлейсіздер ме, нарықтық? Енді нақты мен айта алмаймын, өйткені ол жақта комиссия айтады. Бұл жерде мынандай нәрсе жатыр. Бұл жерде мысалы жалғыз үй болса, жалғыз үй болса 22 миллион 500 мың теңге беріледі. Егер бір бекітілген мөлшерде өтемақы төлейтін болса, онда барлық саяжайларға бір сумма бөледі, оны бағалап та керек емес. Иә. Түсінікті ма? Бір үйдің құны мысалы үшін 20 миллион делік жобасы. Сол 20 миллионнан алып, анау зардап шеккен барлық үйге бөліп бересің. Негізгі мақсат мысалға бағалаудың мақсаты қайта салу керек пе, жөндеу керек пе деген сұрақ қой, иә? Сол ғой. Марат мырза. Енді сол ғой, не үшін тексеру нәтижесі, не үшін техникалық тексеру қажет? Бұл жөндеу ма, либо қайтадан құру ма, соны анықтайтын қорытындысы ғой. Олсыз тиісті комиссия шешім қабылдай алмайды. Негізі енді логикаға салсақ, жалпы шатырына дейін су басқан үйді қайтадан салу керек, басқа ештеңке емес. Үзілістен кейін ораламыз. Біз тікелей эфирдеміз. Жаңа ғана мысалы Шолпан ханым Орал қаласынан негізі сұрағым бар деп байланысқа шығып отыр, қайтадан қоссақ, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба? Тағы да кеш жарық. Тыңдап тұрмыз. Шолпан ханым. Мен сұрақ қойып жіберейін деген, біздерде талған бізде көршілеріміз, менің артымдағы көрші, алдымдағы көршілер бәріміз бірдей батып тұр. Оларға комиссия келіп, комиссия тексерісте жүрген адамдары үйлерін қарағанда жарамсыз деп кеткен. Ай, ортада мен қалып қойып отырмын. Соны қалай түсінуге болады? Өте қызық, өте қызық сұрақ. Біз осы сұрақтың жауабын алу үшін Орал қаласы, жалпы Батыс Қазақстан облысының әкімдігінен байланысқа шық. Орал қаласының тұрғын үй, коммуналдық шаруашылығы, жолаушы көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысының орынбасары Жанболат Қайыржан мырзамен байланысқа шықсақ. Жанболат мырза, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. 4000 үй судың астында қалды. Естіп отырсыз, жаңа өздеріңіздің қалаңыздың тұрғыны айтып жатыр мысалға. Оң жағымдағы үйді су шайды, сол жағымды үйді су шайды, жарамсыз деп таңды. Неге мен жарамсыз, жарамды болып отырмын мысалға? Неге есептелмеді? Неге үлгермей жатсыздар? Жалпы неге баяу жүріп жатыр жұмыстар? Тағы да сауалыңыздар ма, құрметті көрермендер? Бұл жерде енді сұрақтың қарайын орынды. Дегенмен де осы Орал қаласының үлгермей жатыр деген кезде, бұл жерде қалалық пен республикалық масштабтағы біздің суға кеткен баспаналардың саны мен басқа региондарды салыстыруға келмейді. Қазіргі таңда біз қалалық әкімдікке 10 мыңнан аса өзіміздің жерлестерімізден арыз түсті, көмек көрсету жөнінде. Оның ішінде манадан бері талқылап келе жатырған единственный жилье деп жатыр, жалғыз ғана баспанасы бар деп танылған 2500 шақты азамат пен азаматшалар іріктеліп алынды. Қазіргі таңда осы бағытта жұмыстар жалғасып жатыр. Бұл жұмыстарды ретке келтіріп, мақсатқа жету үшін 7 жергілікті мекеме техобследующий компания дейміз, техникалық қадағалау бақылау және де 4 оценка ущерба келтірген залалды санайтын есептейтін мекеме жұмылдырылып жатыр. Қазіргі таңда жұмыстар күні-түні 24 сағат 24-те 7 бойы жүріп жатыр деп айтуға. Жанболат мырза,
Жамболат мырза, сиз кагазга карап эсеп берип кеттиңиз го, бизге эсептин кажети жок. Накты айтыңызчы, азаматтардын жан уайымын эстип жатсыздар ма мисалга? Үлгөрөсүздөр ма ушул? Текшерүү баалоо качан бүтөт жана мамандар жеткиликтүү ме силерде? Мамандар енді қазіргі таңда жұмыс бір бағытқа көшті. Батын енді түсініктер болды. Халықпен жұмыс жасаған кезде де, былай орындарды анықтаған кезде де, ең басты мәселе Орал қаласының территориясында енді судың кетпеу мәселесі болды. Ең басында ең кедергі болған обследование мен локация кіргізуге. Қазіргі таңда су әлдеқайда басылды. Сондықтан жұмыс кәдімгі бір қарқынды жүріп жатыр. Су кетпеген жерлерге қойылған мақсатпен, былайша айтқан кезде қойылған мақсатпен қойылған талапты жету барысында жергілікті билік ешқашан аянып қалмайтын айдамын. Кешірім сұраймын, естідіңіз ба? Су кетпеген үйлердің жарамсыз немесе жарамды екеніне қандай кепілдік бар? Бұл жерде енді жергілікті билікпен мысалы әкімдік дейміз ғой, мердігер мекемелер мысалы техобслуживающий компания деген аккредитованный юридическое лицо дейміз, бұл кәдімгідей өзінің заңнама аясында алынған аттестаты мен лицензиясының аясында білікті мамандарды біз жұмылдырдық. Сол жігіттермен азаматтардың визуальный осмотр барып қарап, сол үйдің қорытындысын беру аясында ғана жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сол себепті бұл жерде енді біліктілік талаптарына сәйкес бұл жігіттер әлдеқайда кәдімгі оқыған азаматтар деп есептеледі заңды түрде. Сіздердің облыстарыңызда 54% бағалау, техникалық бағалау және қадағалау жұмыстары 54%, яғни тек қана жарысы біткен, аяқталған. Бұл Қанат Бозымбаевтың есебі. Бұл жерде тұра тұрыңыз. Иә, бұл жерде сұрақ біткен жоқ. Сіз нақты жауап беріңіз, қашан бітеді? Техникалық бағалау мен техникалық тексеру қашан бітеді жұмыстар, бұл жұмыстар? Енді бұл жерде бір ескеретін жайт, 54% бұл жалпы саннан алатын болсақ, но дегенмен де доступ бар кәдімгідей су кеткен жерлердің 95%-дан жоғарысы уже бізде өтіп тұр. Қалған енді дегенмен де біз 2 апта бұрын жұмыс басталса, ол кездегі болған судың көлемі мен қазіргі тұрған судың көлемі жер мен көктей, су жайлап азайып отыр. Оның ішінде мына әріптестеріміз айтып жатыр, мотопомпа, былай техникаларды қосып су сору жұмыстары жүріп жатыр. Жамболат мырза, себепті қалған қалып тұрған дачный участок пен мекенжайларды біз алдағы бір әрекетсе бір аптаның ішінде бітіруге мүдделіміз. Бір апта, иә? Иә. Яғни үкімет үкімет басшысы премьер министр Бектенов мырзаның айтып отырған тапсырмасы ертең бір сүгін аяқталмайды. Олжас мырза, мынандай сұрақ сізге. Су кетпеген үйге қалай техникалық тексеру жұмыстарын жасайсыздар? Су кетпеген үйге бұл жерде енді техникалық қадағалау жұмыстары әрине жүргізу қарама қайшылықтары өте тудырып жатыр. Дегенмен де бір басып айтатын нәрсе, үйдің енді материалына байланысты ғой. Барған кезде визуально біз өзіміз де әкімдік қызметкерлері бірге жүрміз. Қараған кезде фундаменттің қисаюы, үйдің қисаюы. Жоқ, Жамболат мырза, саман шитадан салынған үйлердің өзі көрініп тұр. Бұл манада өздеріңіз орынды сұрап қойып жатсыздар. Например, беріп кеткеннен кейін ол беріп қалса кім кепіл деп. Сол моменттердің бәрін ескертіп біз қарап жатырмыз. Қазіргі таңда берілген докучение чисто судың кеткен жерлерінен өткен докучение. Жоқ, Жамболат мырза, сіздерге мысалға су келді, сол суды басып тұрған үйдің насос бар ғой сіздерде, сол насоспен суды жаңағы суды сорып алып, содан кейін бағалауға, үйді бағалауға, техникалық тексеруге не кедергі? Ертең мысалға азаматтар шағымданады. Ол жұмыстар параллельно жүріп жатыр. Яғни менің ойымша, бірінші су кеткеннен кейін немесе насоспен сорып алғаннан кейін барып техникалық тексеру жүргізілу керек қой. Әлде ол емес пе? Әрине. Визуалды сол қарқында жүріп жатыр ғой. Конфликт қай жерде туады? Визуалды түрде бағалағаннан туады мысалға. Мына жерде су жайды. Жоқ, визуалды тұрып. Бұл жерде визуалды тұрып деген кезде, бұл көзбен қараған бір бөлек, ішіне кіріп үйдің жағдайын қараған екі бөлек. Сол себепті барлығы осылай заңнаманың аясында жүргізіліп жатқан жұмыстар. Өте дұрыс. Рахмет, Жамболат мырза, бағалауларыңыз субъективті емес па? Жоқ, субъективті емес. Сыртында облицовка іші саман болса ше, оны қалай істейсіздер? Сырты жаңағыдай жақсы кірпіш іші саманнан не камыш етуі болса ше, оны қалай сіздер анықтайсыздар? Бұрғылап үшін тексересіз. Оны біз анықтамаймыз. Оны анықтайтын құзырлы мекемелеріміз өзіміздің бас техобслуживающий компания. Жоқ, жаңа сіз құзырлы мекемелер визуалды түрде анықтайды дедіңіз.
Ол субъективті көзқарас. Антай емес, визуалды түрде, визуалды түрде қарап шығып, оның ішіне одан кейін әрине әрбір үйді тұрғанымен былай жатқан кезде етене үйдің ішіне кіріп бірге қарап жүр. Жаңа саяжайдың тұрғыны жанымыздағы үш үйді жарамсыз деп таныды, маған комиссия келген жоқ дейді. Мен соған қараған кезде бір субъективті көзқарас бар ма деп деген уайым бар. Жоқ, субъективті көзқарас бұл жерде орын алып жатқан жоқ. А ол азаматшамызға өтініш, қазіргі эфирдегі мен нөмірімді бере салсаңыз, мен сразу байланысқа шығамын. Әлде маған жіберсеңіз WhatsApp-қа. Жеке бақылауыңызға алыңыз. Иә. Әрине. Бұл жерде бір ғана азамат емес, әріптесіміз әрине сізге нөмірін жібереді, тек қана бір ғана азамат емес, бұл бүкіл мемлекеттің проблемасы, он облыстың проблемасы, сондықтан да жалпы ел болып бірге жұмыла көтерген жүк жеңіл деп жеңуіміз керек. Рахмет, Жанболат мырза, байланысқа шыққаныңызға. Рахмет. Аман болыңыздар, аман болыңыздар. Біз қымбат спикерлер, әлбетте, мысалға осы студияда тұрып, Олжас мырза, өзіңіз білесіз, былай сынай берген оңай, бірақ елдің ішіне барған кезде өзіңіз білесіз, Атырауға барған кезде мысалға, Құлсарға барған кезде, қай жаққа барсаңыз да халықтың күшін сол кезде көрдік. Мысалға Атыраудың ішінде 105 шақырым, қаланың ішінде 105 шақырым жайық өзен ағып жатыр. Біздің халық кәдімгі әскерилеріміз бар, төтеншеліктер бар, студенттер бар, кішкентай балалар жүр. Тіпті анау бір ит бар емес пе? Төбет ит. Топырақ тасып жүрген, көрген шығарсыздар. Бүкіл ел болып, қап тасып жүр. Бүкіл ел болып, міне, алдарыңызда жайық. Бүкіл ел болып бірлесіп күресіп жатырмыз бұл су тасқынмен. Енді қазір ең үлкен проблема осы неде? Жайықта, Атырауға келді. Енді Құдай қаласа осы бір аптаның ары берісінде осы проблема аяқталатын шығар, Марат мырза. Су тасқынның мәселесі. Сол Құдай қаласа, соны тілеп отырмыз. Тілеп отырсыздар. Жалпы бағалау жөнінде тағы да кейін ораласыздар. Айта беріңіз, айта беріңіз. Менің жобам бойынша бар ғой. Иә. Біз өзі бар ғой. Құрылыстың кез келген жұмысы өмір құрылыс бітпейді екен. Әлі оның бітпеген күндері болады екен. Солай емес па? Сондықтан бағалау бар ғой. Бұл бір апта түгіл бар ғой. Үш аптаға, 4-5 аптаға созылатынына. Негізі асықпау керек. Жоқ. Бұл жерде бар ғой. Маман жетпей жатса не істейміз? Енді ол үшін бар ғой, мен жаңағы жобаны айттық қой біздер. Басқа облыстан алдырту керек, осы мәселеге байланысты. Бұл жерде былай ғой мәселе. Мен енді осы студия келерде дайындалдым осы тақырыпқа. Аймақтарға звондадым, қалай істеп жатсыздар? Бүкіл бағалауды бірақ өткізіп алып, бірақ ақша сұрайсыздар ма? Әлде мынау бағалау өткендерге уже жұмыс бастай бересіздер ма? Бұлар 2-3 этапқа бөліп тастаған. Жаңағы қырда су кеткендерді бағалап өткізіп тастап жатыр. Оған керекті құрылыс материалы немесе жөндеу жұмыстары немесе жаңадан үй салып беру немесе сатып алып беру жұмыстары жүріп жатыр. Мынау суда тұрғандарды суын азайтып бағалау жұмыстарына кіріп жатыр. Бұл 2-3 этапты бүйтіп жүріп жатқан жұмыс. Қатар-қатармен. Иә, қатар-қатар. Бұл бір-бірін күтіп тұрған шаруа емес. Енді мен ойымша ондай ескеру керек. Ол тездетеді бұл жұмысты. Иә. Мен ойымша бұл жерде ең бастысы сапа деп ойлаймын. Ертең ол ағайындар ертең бір күн тұрмайды, бір жыл тұрмайды. Ол ертең көп уақыт тұратын үйлер, ертеңде су келуі мүмкін, келесі жылда су келуі мүмкін, сол кезде сапалы болатыны жақсылап өлшеп, күш жетіспей жатса, үйлестіріп, басқа облыстан тартып, шешуге болатын мәселелер деп ойлаймын барлығы. Адами фактор. Мысалға Павлодар облысында қателеспесек, азаматтарға үй беріліп жатыр мысалы. Сол азаматтар өздері біледі, кім қайда тұратынын, өздері бақылайды, қадағалайды. Ал басқа өңірлерде бұл проблема қалай шешіліп жатыр? Кім қадағалайды үйдің сапасын? Тіпті керек десеңіз, мысалға, тіпті керек десеңіз, осы Павлодарда азаматтарымыз, солтүстік Қазақстанда бар азаматтарымыз өздері құрылысшы болып, үй су шайып кеткен азаматтар мысалға, өздері құрылысшы болып, үйді өздері салып жүр. Оған айлық төленеді, жалақы төленеді мысалға. Сапасын өзі бақылайды. Өзі бақылайды. Өз үйін мысалға. Керемет. Бұл жақта, басқа жақта. Атырауда, Құлсарда, басқа өңірлерге біздің мердігер компанияларға қандай талап қойылады? Енді тиісті біздің тарапымыздан үлгілік жобалар жасалынды. Осы үлгілік жобалардың аясында құрылысты жүргізіледі. 80 шаршы метр мысалы құрылыс мерзімі 1,5 ай. Ал 160 шаршы метр ол 2,5 ай құрылыс мерзімі. Жалпы біздің министрлік тарапынан осы өңірлерге тұрақты неге біздің мамандар жіберілген бақылау нәтижесін қаралды. Марат, мен сапасын сұрап жатырмын. Енді сапасы ол сапасын біздің жоба аясында жүргізіледі ол. Мысалы құрылыс министрлігі кім, бауырым? Мысалы мына үйді салып жатыр, осы үй мысалы саған беріледі. Мысалы сен мына өзің үйіңе, дұрыс па? Сен өзің қадағалап отыр, бақылап отыр десе, ол жанын салып бар ғой. Басқасында жүреді ғой.
әркімге өз көйлегі өз денесіне жақын. Неге осындай нені жобаны жасамайды? Сен айтасың, жаңа өз салаңнан бақылап отырмыз дейсің. Сен енді вообще жалпы көз қараспен ғана бақылайсың. Әр жерде, иә, народный контроль болады ғой міндетті түрде. Бізде қазір депутаттар аймақтарға шығады. Жергілікті халық өз қарайды. Барлығымыз қараймыз ғой, көз назар аударамыз. Одан басқа заңмен бекітілген технадзор мен Газпром солар міндетті түрде өздері қабылдап алу керек қой оның сапасын. 2343 үй жаңадан салынып жатыр. 2343 үй дегеніміз бұл бүтін бір ауыл сөзін ашу керек. Одан кейін жаңағы 3495 үйді сатып алдық деп отырмыз. Бұл мемлекеттің енді үлкен күші екені, жалпы үлкен бір машина сияқты жұмыс істеп жатқанымыздың көрінісі. Бұл жерде иә, трагедия, біз су шайып жатқаны бұл қайғы, бірақ та біздің күшіміз бірлікте екенін көрсетіп жатырмыз. 3490. Ондаған мың сан ғой бұл жерде цифрлар. Қымбат спикерлер, 2495 үй деп отырмыз ғой. Мысалы былтыр өздеріңіз білесіз, сіздің әріптестеріңіз бар ғой Ақтөбеге. Былтыр ғана су шайып кеткен ауылды биыл үйін салып берді, қайтадан жаңартып берді мысалға. Қайтадан шайып кетті. Осы үйлердің мысалға 2400 үйдің мысалға қайтадан су шаймайтынына қандай кепілдік бар? Қайда салынып жатыр сол үйлер? Тағы да сол су басқан үйдің маңайында салынып жатыр ма? Жоқ, қырларға, өрлерге қалай болып жатыр? Енді жалпы су министрлігі тарапынан тиісті мамандар оны көріп шыққан. Көріп шықты, иә? Біз қазір қарап жатырмыз ғой. Тағы да сол аймақты су баспау үшін басқа жерлерді, учаскелерді қарастырыңыз. Акиматқа осындай ұсыныс берілген негізінен. Төбесіне қарай мысалы. Бақылау бар ма? Жалпы мен кеше алдын күні су министрлігі келген. Үкімет есебімен былтырғы. Сол кезде де осы сұрақты қойдым. Бұл қайта-қайта бір бітпейтін, біреудің мүмкін жергілікті бір кәсіпкерлердің бір бизнес шар жыл сайын су шайып кетеді. Госзакупқа ақша беріледі, соған үй салынады, басқа шаруа істейді. Төтенше жағдай жарияланады. Иә, төтенше жағдай жарияланады. Бір көзден тендер алынады. Тендер тікелей бір көзден алынады. Ол жерде бір мүмкін біреудің сондай бір жаман ойлары бар шығар. Бұл жерді неге? Енді қазір су министрлігі жаңағы жергілікті акиматтарға егер жаңағыдай су басатын қызыл аймақ деп мемлекеттік кадастр бар ғой жердің. Қызыл линиямен сызып қояды. Егер сол жерден біреу жер беретін болса, ол қылмыстық іс жергілікті акиматқа қозғалатын болады. Бір қызықты факт айтайын ба? Айта қойыңыз. Жалпы су жөнінде мына аз жерде керек, бірнәрсе де керек дейді ғой. Біз өзі қарасаң бар ғой. Мына біз бар ғой, су алайын деп жатқан кезде, мына жақында бір елді аралаған кезде бір жақсы әңгіме айтты біреу. Жеті аймақты басқарған, енді бес облысты басқарды, ішінден екеуі тағы бөлек аймақ болды. Бердібек Сапарбаев туралы бір жақсы әңгіме айтты. Январдың кезінде Ақтөбеде ма, Шығыс Қазақстанда бір ауылды аралағанда ауылдың ішінде таудай үйілген қарды көріп, бекен Бердібек Машбекішев айтыпты ауылдың әкіміне: «Ей, мынау ертең бүкіл ауылдағы үйдің бәрін шаяды ғой. Мынау қазір, мынау қаңтардың аяғы, екі айдан кейін мынаның бәрі ериді. Жердің бәрі мұз, тоң, қызыл су ағады. Мен бір аптадан кейін көмекшімді жіберемін, мынардан бәрі қалмасын» деп. Сондықтан бүгінгі ауылдың, ауданның, облыстың әкімдері сол бекеңдей талапшыл көзқараста жүр ма, жолдас Олжеке? Қалай ойлайсың? Меніңше сол жергілікті атқарушы органдардың тікелей кінәсі. Дұрыс айтасыз. Көп шаруаны, көп шаруаны алдын алуға болатын еді. Олжас мырза, көрермен шатастырмайық. Бұл иә, уақытында қарын шығарса, табиғи апатпен аражігін ажыратып алайық. Өйткені мысалға Иректі су қоймасынан келген су ғой бұл. Жоқ, кейбір аймақтар, иә, кейбір аймақтар табиғи апат деп санайды. Табиғат. Енді бір 10 аймақты толықтай су алып кететіндей, көп аймақтарды алып қалатындай жағдай болды. Енді жалпы кейінгі жылдары өте көп жан жағымыздан сынақтар көбейіп жатыр ғой. Өрт болды, қыста құбыр жарылды дегенде. Бұл мәселе жаңа әкімдерді жауапкершілік туралы келсем, бірақ ол кісілерде құрал қаражат бар ма? Мәселесі ода бюджет. Ауылдық жерде жаңағы қар тазалайтын бюджет бар ма? Өте жақсы қойдыңыз, осы бюджеттің тақырыбы қазір қазір. Мысалы біздің Қарағанды облысы, өзім туған жер Ақтоғай ауылында, Шұбартау деген ауылда. Жаңағы суды халық өзі реттеп, суды ағызып, ол ешқандай энтузиазммен істелген нәрсе. Жарайды, ол бір күн істелер, ал халықтың шамасы жетпейтін кезде сондай ол тұрақты жасалу керек деп ойлаймын. Қаражат та, барлығы да ауылдарға бюджеттің бөлу мәселесі осы жерден туындайды да. Ол алдын ала жаңағы тоғандар жасап, қаншама нені шығынды азайтар еді ғой. Біз басымызға түскенде ғана баяғы талдықорғанда айтып отыр ғой, алдын ала жоспарлау керек еді. Күзден бері табиғатты қарап, бақылап, күзден бері дайындалу керек. Талдықорғанда Қызыл Ағаш деген су қоймасы топан қып қаптап құртты ғой.
содан кейін жұрттың бәрі үкіметте, билікте бүкіл су қоймаларын тексеруді бастады. Одан кейін жаңа бір оқиғалар шықты да ананың бәрін ұмытты. Айтпақшы, Қызыл Ағаштық ағайын туралы өте жақсы айттыңыз. Бұл Қызыл Ағашқа мысалға мемлекет үй салып берді, білесіздер, бүкіл азаматтарға, тұрғындарға. Тек қана үй салып берді. Тастақ жер. Бірақ сол жер қазір кәдімгі ну орман болып тұр. Сол жақта азаматтарымызға дұғай сәлем. Бұл енді азаматтардың бірлігінің арқасы. Бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, байланысқа шығарсақ, саламатсыз ба? Кеш жарық. Саламатсыз ба? Амансыз, тыңдап тұрмыз. Мен Ақтөбе қаласының тұрғынымын. Ойыл ауданы Берке совхозы, яғни Қартал селосы суға кеткенін білесіздер. Иә, білеміз. 173 үй бұзылды, бұзып тастадық. Сонда мен інім тұрады, және сіңлім тұрады. Інімнің үйінде шешем тұрады. 85 жаста. Сол шешемді Ақтөбеге алып бағып отыр. Інімнің балдары да Ақтөбедеміз. Енді мердігерлер келді ауылға, қашан үй басталынып салынады. Жерді қазды, қаданы қазды, шивенкіні кішкентай жасын төседі, әлі салынған жоқ сарайда, жаңағы. Кішкентай бір пешті алып алып, сол сарайдың ішінде отыр. Қашан басталады, үш ай жазды деген ертең өте шығады. Жақсы. Енді қазіргі уақытта үлгілік жобалар жасалынды. Қазір тиісті жергілікті атқарушы органға привязка жасап, сол жобаны, сол жер учаскіне қажетті инфрақұрылым бар ма, жоқ па анықтау қажет. Өткенде қазір айттыңыз ғой, орманда салады, тек қана тұрғын үй, басқа қажетті инфрақұрылым жоқ. Соның аясында қазіргі уақытта министрлік соны қадағалап отыр. Қажетті инфрақұрылым бар ма, су кіргізілді ма, соның бәрін қадағалап, тиісті привязка жасап, сол кезде басталады жұмыстар. Жақсы, осы жаңа ғана Батыс Қазақстан облысы әкімі бір пікір айтқан еді. Осы пікірді үзілістен кейін талқыласақ. Эфирдеміз Орал апталығы басылымына Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев мырза былай деп комментарий берген екен. Біз шамамен 10 миллиард теңге сомаға шығындарды есептеп жатырмыз. Мен жолдарды, коммуналдық инфрақұрылымды жөндеуге, абаттандыруға деген қаражатты су тасқынынан зардап шеккендерге келтірілген залалды төлеуге жұмсауға мәжбүрмін. Олардың барлығына өтемақы төлеу, тұрғын үй жөндеу мәселелерін тезірек шешуіміз керек. Облыс бюджетінің шығыс бөлігі шамамен 400 миллиард теңге. Бұл жылдық шығыс қой енді. Оның 40% біздің жеке бюджетіміз, тұрғындар бізге хабарласып, тұрғын үй жолдар салу шығындарды шағын аудандардағы аулалар жөндеу сұрайды, бірақ қала мен облыс бюджеті мүмкіндік бермейді дейді. Осы тұста мынандай сұрақ туады. Жалпы республикалық резервтен, бюджеттен, жаңа айттық қой, мемлекет басшысы үлкен кәсіпкерлерге, мына облыс сенікі, мына өңір сенікі деп жүктеді. Яғни қаржылық өте бір дефицит байқалып тұр ғой бұл жерде. Бюджетке түгел жергілікті бюджетке үйді сал, жолды сал, жол жөнде деп жүктей салу қаншалықты орынды? Сонда биылғы мысалға жаңадан салынады деп күтіп отырған жолдар салынбайды деген сөз ба? Міне ертең салынады деген мектептер салынбайды деген сөз ба? Құрылыстар. Жалпы қазір бюджетте негізгі көрсеткіштер әлеуметтік экономикалық даму бойынша ешкім тиісіп жатқан жоқ. Мектепті салынады, жолда салынады, оның жоспарлық барлығы бөлінген ақшасы бар. Енді қазір бұл жерде қисық түсінбеу керек та, акиматқа тапсырма береді, сен саласың деп. Бірақ қаражат алудың 2-3 механизмі бар. Жергілікті бюджет бар, республикалық бюджет бар. Республикалық бюджетте резерв бар, осындай жағдайлар төтенше жағдайға арналған. Одан кейін жаңағы кәсіпкерлердің беріп жатқан қосымша ақшалар бар. Республикалық бюджеттен ақша бөлінді ма? Қанша бөлінді? Мына облыстың 60% республикалық бюджеттен бөлінді. Мына 400 миллиардтың 60% республикалық бюджеттен бөлінді. Су тасқынымен күреске айтып отырмын. Су тасқынымен күреске жоспарлы бюджет емес, резервтен. Үкіметтің бюджетінде резерв бар. Егер облыс барлық заявкасын ана жаққа дұрыс беріп, орталықтан сұратса, орталық міндетті түрде оны беруге тиіс. Ол өйткені бюджет заңында бекітілген нәрсе. Бірақ резерв онда неге облыс әкімі шырпырып отырмын дейді. Шексіз емес, бірақ жеткілікті деңгейде. Елдос мырза, неге облыс әкімі шырпырып отыр? Жоқ, мен ойымша бұл жерде қаражатты негіз приоритет деген бар ғой, басымдықтар. Бірінші кезекте үйі баспанасы қалған, екінші кезекте мүмкін жолы, үшінші кезекте солай. Рет-ретімен халыққа түсінбей тұрғаны ол қашан істеледі ретін түсіндіру. Бірінші кезекте міне үйіңіз шығын есептеліп ол қашан жетеді, жол, содан кейін бар басқа да мүмкіндіктер жасау. Енді бұл жерде мүмкін үйлестіру мәселесі шығар. Мүмкін облыстық әкімдік бюджеттік заявкасын беріп тұр. Көріп тұрғаным, Батыс Қазақстан облысының әкімі нақты мен ақшам жетпейді, ақшамен көмектесіңдер деп тұр. Негізгі мәселе сол дейсіз. Негізгі мәселе бұның артында жатқан сол. Ертең маған үкіметтің резервіне ақша бөлінбесе,
мен халықтың алдында мына нәрселерге жауап бере алмаймын деп тұр ғой. Бұл сондай жағдайда айтылған шығар. Сондай мақсат. Өздеріңіз байқаған шығарсыз, мысалға бір компания пәлен-пай миллиард аударды, Өлмесхан ағамыз түген-пай миллион аударды деген сияқты цифрлар көп. Бірақ ол ақша қайда түсіп жатыр? Сосын ол ақшаның қалай игеріліп жатқанын қайдан білеміз? Парламенттесіз ғой. Бізге бағынышты емес. Бұл жерде азаматтық қоғам өте белсенді болған партиялар әшейінде іс-шараларда саяси науқандарда оларды көрмей тұрмыз. Басқа партиялар, қоғамдық өкілдері осының барлығы халықтың өзі болып, мәслихат депутаттары бар, қоғамдық кеңестер бар, ресурстар көп қой. Соның бәрін жеткізіп, енді жыламаған балаға сұрамаған адамға бермейді. Бұл әкімнің жанайқайын түсінуге болады, бірақ басқа облыстарда қалай екен жағдай? Мүмкін. Жоқ, сонда мен түсінбей тұрған мысалға жаңағы ақшаның қалай игеріліп жатқанын сіздер білмейсіздер ме сонда? Өйткені бізге бағыншысы жоқ қой, есеп бермейді ол бізге. Өте қызық екен, е? Егер мемлекеттік қорлар болса, мемлекеттік қорлар бюджет есебінен. Олар бізге есеп береді. Өткенде антикор су басу қаупының алдында қоймалардың жаратылу жөнінде 3-4 облыстың 1 миллиардтан астам қаржыны жымқырған туралы ақпаратты айтты. Иә, ол жо-жо-жо, сіз бұрмаламаңыз. Бұл тасқын судың зардабын жоюға байланысты. Оған дейінгі, тасқын су келмей тұрып, тасқын су келмей тұрып. Енді менің тағы айтатын жерім, мынандай бір сөзі бар қазақтың қанатты сөзі. Өлімді жерде молда семіреді, өлімді жерде өгіз семіреді дейді. Сіздің қанатты сөздеріңізден қорқатын болдық қой. Сондықтан бүгінгі осы айналада көп ақша бар ғой. Бұған дейін жаңалды еттері үйренген, денесі бұндай нәрсеге үйреншікті қарайтын адамдар жоқ емес арамызда бар. Жоғарғы, орта, төменгі шенеуніктер. Сондықтан бүгінгі осы мәселеде бар ғой, менің ойымша. Әлгі бақылау, есеп, қатаң тәртіппен осы мәселені дегені жеткізбесек, күннің райы мынау, күнде жаңбыр, күнде суық, халық бүрсіңдеп отыр. Жақсы. Негізі мынау үкімет басшысы мемлекет басшысына мынандай есеп берген еді. Тасқыннан зардап шеккендерге мемлекеттік қолдау 30770 отбасы бір жолғы төлем алды. Бұл енді есептейтін болсақ 369200 теңге, 15100 үй тексерілді, бағдарлау жүргізілді дейді. 11 миллиард теңге мал шығыны үшін, 2,3 миллиард теңге мал шығыны. Қымбат спикерлер, бұл жерде мынандай сұрақ туады. Бір жолғы жәрдемақы мен өтемақының айырмашылығы неде? Мынау жәрдемақы, мынау өтемақы деп біз санасақ, цифрлар бір бірімен бүйтіп алшақ тұрды. Әртүрлі. Жәрдемақы қайда? Ха, Марат мырза. Жәрдемақы қайсысы, өтемақы қайсысы? Жәрдемақы енді 150 айлық есеп көрсеткіш. Жалпы біздің тарапымыздан берілген жоқ, бірақ ол басқа министрліктің несі. Бірақ анау шығындарды өтеу тоже 150 айлық есеп көрсеткіштің аясында болып жатыр. Қалай айналдырып келсек те, мысалға осы жәрдемақы болсын, өтемақы болсын, кез келген азаматымыз осы жергілікті әкімдіктен осы көмектерді ала алатынын айтуымыз керек. Құрметті спикерлер, уақыт алып келгендеріңізге көп рахмет айтқым келеді. Сау болыңыздар.